Салам алейкум, өрмөтлі телеқараушылар. Эфирде Қарашай Шекеш өкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң хабарлар. Кечер башшысы Рашид Темрезовтың тапшыруымен туған тілдерді үйрену бойынша сәттілерді сақлаудың үстінде пайдалы іс басланған. Қазан айының бірінші күнінде Россия Федерациясының сауытлы күштерінің сыдыраларына күзгі әскерге шақыру басланған. 42 айының 30-шы күнінде Ноғай муниципал районының Әділ халқы ауылының мәдениет үйінде Ноғай шайдың бірінші фестивалі өзді. Қарашай Шеркеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов республикамыздың жұртында әрбір білімдендіру отанында емасында 3 сағаттан кем болмаған болжалда туған тілдерді терең үйретуді ұйғынлауды. Әжетсілмеге ташу еткен. Арыл сайында региондық бюджетінен Абаза, Қарашай, Ноғай, Емшеркеш тілдерінде туған тіл, туған әдебиет дәрістері бойынша оқу кітапларын 1-ші класстардың оқушылары үшін сол тілдерді жазу үлгілерін баспалауға 4 миллион монет ақша амалдары шығарылдылар. Қазан айының 1-ші күнінен алып, әдеттегінше қаралымызда Россия Федерациясының сауытлы күштерінің сыдыраларына әскерге шақыру ісі басланған. Мұнан алдын әскерге шақырудың тамамларын соға келіп, республикамыздың әскершілік комиссары Сергей Белобородов алдыға салынған борышлар болжалында емтолы өлшемде бажарылғанын беркітті. Бұйылдың язылығында қыралымыздың сауытлы күшілерін республикамыздың саулайы 400 ер адем тоғыстырылған. Әскершілік комиссардың беркіткенінше службадың болжалы 12 ай, сосы айдың 16-сында болайық әскершілер сауытлы күшілердің сыдыраларына yolланып баслаяқлар. Көзгі қыз елыту уақыты басланғанша санаулы күндер қалғанлар. Біздің жұрттың коммуналдық әрекетшілері етілген әзірлікті көргенлер. Ем елу беру заманы келгенше қарап тұрадылар. Бұл үстілер қайтып баратағанлар ақынды біздің алдыдағы репортажда. Қаладың 10-ші котелінінде сөлі тынықлық тұрады. Бас инженердің орынбасары Ирина Бекболатовадың білдіруіне көрі, елу уақытына тиісті бар құлықтарды етілгендер. Ендігі құлықшылар 5 күннің ішінде абадың 8 градусқа дейін төменлеуін сақлап тұрадылар. Коммуналық құлықшылар тиесілі вақытта елу бергенде бұршалар болмасын деп, қаладың Международная Арженкидзе фабричная орамларында икон ісілер етілгендер. Всегда делается очень много подготовительных работ. Ел сайын қыстың алдында газ алатыларды ең бастеп тергейміз. Соң электротелерді ем елу беретін системаларды қарастырамыз. Бұл бел икон құлық түтін шығатан дүдіктердің коррозия қарсы болған ісілер бойынша етілгендер. В этом году мы провели еще очень большую работу по покраске, вернее, по антикоррозионному покрытию дымовых труб. Черкес қаладың 20 котелінде қысқы вақытқа әзір болып тұрадылар. Егер каплестің біреуден бір қитық шықса, оның күшін басқа түрлері алаяқлар. 10-шы номерлі котелінде қалада еңді иконы. Мұнда біздің құралда емтіс құралдарда етілетін алатлар салынғандар. Коммунальщиктердің айтуларына көрі, біздің үкіметте етілген алатлар тыс құралдардағынан сапаты бойынша артық. Не десе, олар біздің ерлердің қысына деп тұс қалғандар. Сөлі ауа елі, ама ол бір сәмет суықламаға болады. Теплосетлердің құлықшыларында ол әрекетлерін бардыру үшін өз ескілері бар. Олар ел сайын сол ескіге көре құлық етеділер. Әдетінші біз елуді біраз ертерек беріп баслаймыз. Не десе ол адамдар елуді сақлап тұрадылар. Мэрия бізге тоқтас берген оқты, біз елуту вақытын баслаймыз. Елбетті бір кісілер үйлерімізді айлақ ісі деп те тел соғып бастайдылар. Елбетті бәр затты әзір дегенде де етіспеуліктер боладылар. Егер сондай зат бола қалса, қалашылар 28, 22, 42 номерлі телефонман тел соғып білдірмей керекілер. Фарида Сидахметова, Артур Мұхцы, Виктория Карпенко, соң хабарлар. 21-ші өмірді телефонман етілген алдаушы қиянаттықлар 1-ші орында тұрадылар. Черкес қаласының яшаушыларын сосы алдаушылардан сақлау үшін МВД-дің құлықшылары Центробанкпен бірге профилактика құлықларын бажарадылар. Арусыз бе, сіздің картаңызбен біреу қолданғанын көреміз. Деген сөздер мен алдаушылар яшаушыларға тел соғадылар. Сосы сөздер әр адамды да саспектілетпеге, қорқытпаға болатылар.
айырым сұрастыру етілгенді, қаладың қайсы яшаушысы да сосындай танымаған номерлерден тенсі олар келеділер деп білдірділер. Кибермошенничество деген қиянатқа қарсы шығу үшін полициядың құлықшылары Центробанктың құлықшыларыма бірге 3000 буклетлер еткенілер. Оларды алдаушылар қайтып адемлерді састыра тағанлары ақында хабарланады. Қиянатшылардың қолына түспес үшін не етпе керегі аңлатылады. Земский доктор, земский фельдшер федералық программасын таралтудың қалыбында Қарашай Шеркеш Республикасының ауыл юртларына бүгінлерде 16 врач құлыққа келген. Санлармен айтқанда, ол 2023 жылдың ортақ планынан 80% болады. Келген врачларға федералық ем республикалық бюджетлерінен бір керелік ақша төлеулері етілгендер. Биыл республикамыздың ауыл юртларында саулайы 20 специалисті құлыққа шақырма баланады. Программадың шартларына көре, врачлар яшаушылардың саны 50 мыңнан төмен болған кішкей қалаларға істемеге көшектілер. Ембірер миллион монет ақша алаяқлар. Сондай болып, федералық төлеулерден де басқа республикамыздың басшысы Рашид Темрезовтың басылауы бойынша, оларға қосымша кепті 100 мың монеттің өлшемінде региондық төлеулер етілеклер. Озған имада республикамыздың Ноғай муниципал районының Икон халқы ауыл мектебінде балаларды тегініне елі аспан тамақландырудың тергеу бойынша пайдалы амалама өзді. Оның ақында толысынша алдыдағы репортажда. Икон халқы ауылының Қалмырза Көмуков атлы мектебінде оқушыларды тегініне елі аспан тамақландырудың бірлік 10 күнлік менюін тергеуге бағысланған мәнелі амалама өзді. Оның құлығында республикамыздың білімлендіру ілімі министрінің орынбасары Лейла Атаева, Ноғай районының білімлендіру бөлігінің басшысы Нәлисан Грибаева, сол бөліктің бас специалисті Эльмира Алабердова, ата-аналық комитеті, район мектептерінің басшылары, оқытушылары, врач-педиатрлар қатынастылар. Бүгін біздің қоғамдық мектебімізде бір икон мәнелі жобасы қорғалады. Школдарда, бар школдарда да балаларға бір икон естеріп, олардың денсаулықтарына бір естеріп, балаларды жасылдарды өз күшімен асыстыреді. Салогылардың конкурсы кестегенмен меню берілген, сол менюге көре балаларға асасылады. Бүгін районда икон жобасы қорғаламыз. Сотестегенмен менюдің дегустациясы. Бұнда районның салай школлары, әр школдан да қоғарлар келгенлер, өздерінің қазір өзінің медиумын әкеген. Сол күн мектептің столовайасында сыпыраларда тізілген ақыр түрлі дәмлі аслар келген қонақларды айлақ та бек сұқтандырды. Ноғай районының әрбір мектебі аслардың көп түрлілерін әзірлеген еді. Презентациядың барысында республикамыздың білімлендіру ілімі министрінің орынбасары Лейла Атаева жоғары белгіді берді. Мектептің қазаншылары ұйғарғандарды қайдай тегін елі асларымен тамақландыратындар ақында толысынша хабарладылар. Тамақтарын тойдыруға икон есетіледі. Именно салай Россияда да есетіледі. Сонан себеп күшімізді саламыз. Орды тойдыраққа, именно сорға, яраққа күш саламыз. Күн сайын әрбір күн түрлі асылар еді. 10 күн ішінде менюіміз 10 күн сайын ауыстырамыз. Нау Тоқтамыстың школының мектебі. Қазіргі қатарымызды талабаймыз. 10 күнлік түрлі менюлар ашты бізде. Бүгін жиылған районның салай қоғарлары. Каждый школымыз эксер күнінің асын әзірлеп әкелгендер. 1-й, 2-й, 3-й, салат, екі түрлі эфрук кіреді. Ата-аналар комитетінің ағзалары аслар қайдай әлілерде, қайдай қазан аяқларда әзірленеді ағынлар ақында тынышландыра таған сұрауларына толы яуапларды естілер. Балаларды күнделікті болжалымын сапатлы тамақландыра таңылары үшін ата-аналардың атынан разылық сөздерді Аида Баранукова айтты. Менің үш баламды мектепті оқиды. Бейгі көз сау болып, Асан Найманов, соңғы хабарлар. Озған айдың ызында Әділхал қауылында икон байрам, Ноғай шайдың бірінші фестивалі болды. Ол бізім Қарашай Шекеш телекомпаниясының 30 елік мерекесімен байланысылайды. Байрам қайда ярық көңілді өткен ақында бізім корреспондент Фарида Сидахметова хабарлайды.
Bizim Республикадын милетлеринде өзлөрүнүн киели аслары бар. Тек түнөлөрдө адык пыслактын байрамы өттү. Карашай милети жыл сайында айранын байрамын айтат. Ногайлар да болсо, эң да белгили сыйлы, өрмөтлү бурунгудан келген киели асы ногай шай. Сонун үчүн болар да балалар үчүн чыгатан Мамитеке журналынын баш редактору, Bizim televizyonun Ноғай бөлігінің başısı, Ресей Федерациясының Yazuşlar Союзының азасы Асан Найманов Ноғай шайдың бірінші фестивалін басылағаны. Асан Аждаутовичтің айтуына көрі, бұл тек бірінші абыт, сосындай фестивальді Ноғайлар яшайтан бәрі регионларда да ету керек. Бірінші фестиваль бек жоғары дәрежеде, ярк көңілмен, ашық жүрекпен өтілді. Оны байрамға келген салай қонақлар да белгіледілер. Фестивалдын калыбында Адилхалк ауылынын жаркыраган маданият үйүндө Ногайдын үйү деген порталдын ачылуу презентациясы болду. Порталды уюмдаштыруучу Карашай Ширкеш Республикадын халк жазуучусу Исак Апаев жыйылганларга сөзсү иш кайдай манемин этилген акында кабарлады. Эң бас манеси Ногай жазуучу шаир Суюн Капаевдин Ногайдын үйү деп аталган китабы орус тилине көчүрүлүп чыгарылгандан соң Оны оқушылар арасында кең яйу ойман етілген. Ама іс бара тұрып, ой кеңейтілді, терен болды, деп хабарлады өзінің кіріс сөзінде Исак Апаев. Ноғайдың үйі ол бек терен мәне. Мұнда сөз тек үй ақында бармайды. Ол Ноғайдың дүниясы, Ноғайдың үрегі, Ноғайдың асабасы, әуелгісі емкелектесі. Порталға түрлі бөліктер кіргендер. Ем әр бөлік неге бағысланған ақында, Оның ұйғынлаушысы толы хабарлады. Біз болсақ, Иса Суиновичпен президентсадан соң Ноғай термеде Ноғай шай ішіп отырғанда хабарластық. Біріншіле айтқым келеді ана, мына икон байрам күнін өтіледі мынау. Ноғай шайдың байрамы. Сол байрамдар бізде көп болсын, ұзақ болсын. Мына неде презентацияда біз айрымды етіп болғанық. Мынасын мына қадыр халық жиылады, мынадай қуаныш, үйкен сол қуаныш күн порталдың хабарында айтайын деп, мен де қосылдым. Сау болсындар мына ұйғынлағандар, оны администрация, Асан Найманов, нелер, басшылар, ауыл администрацияларының басшылары, Барысы де қатынастым да мына икон затқа. Сол сау болсындар, солардың игіліктеріне мынадай икон байрамлар қайтсын. Ендігі сол портал ақында біз оны көптен бері етеміз. Ноғайдың үйі деп атағанбыз. Ол аты да болғаны да сол мына бүгінгі байрамнан келіседі. Ноғайлар Егер үйінде қонақ алсалар, бірінші етіп шай бергенлер, шай сағанлар. Оны шайды шай ішіргенлер, арып талып келгенлер, жолдан адамдарды біраз нетейік, демалдырайық, естерін жидырайық, естерін жидырып болғаннан соң хабарлар болғандар, соның арасында қойлар сойылып, аслар етіліп, аспан сыйлағандар. Маданият үйінің азбарында ем оның тұсында икон байрам басланды. Ноғай ауылдардың әр қайсысы өздері асқан шайларды, бауырсақларды, лоқымларды, қысыр өтпекті, сөкті, бауырсақларын ем қатламаларын келген қонақларға юмарт байлайдылар. Сахнаға санят әрекетшілері шығып, өз өнерлерін көрсетеділер. Келген қонақлардың ішінде бізім Қарашай Ширкеш телерадиокомпаниядың құлықшылары, ілмі әрекетшілер, маданият емсаният әрекетшілер, республикадың кітап баспасының ішілері. Кітап баспадың башысы Роза Бойынсузова өз құлықшыларыман түрлі тілдерде шыққан кітаплерден ярасық көрсету әзірлеп сатуға келген. Ем бұ барамда қатнасқанына бек разы. Бүгін Ноғай милдетті. Былай фестиваль етіледі, бірінші кере етеділі. Бүгі аламат сейірлік жұмыш болады. Алай етіп, милетлі бір-бірлерін ете білген затларын, игіліклерін көгістіп, бірлешірге долу ел болады, егіп олышады. Ма бүгін біз кітапланы келтіргенікте де, Саулай милеттен кітапла алған біз. Аны біз не издательства біз бірлешіп жашайды. Біз 5 милетке ішлейміз. Қалған издательствала ішлеген замандала, Һәр кесі кесіне газетіне ішлейді, һәр милетіне ішлейді. Біз бар
Ana da bir kişiliğimiz. Ana maltın biz ne basmamız? Sözücü, kitap basma. Birleştirdi milletlerini bu olayda bizim yerimizde. Ana körü bu ilgili gün de birleşir gelebetildiğinde. Bari gün Allah birbirimizden ayırmasın. Ноғай шайдың байрамына тек біздің республикадан туыл, Дағыстанның Ноғай районынан, Ставрополь крайының Нефтекум районынан елшіліктер келген әділер. Нефтекум районының Нокс ауылында яс мәдениет әрекетшілері Ноғайдың үйі деп аталған клуб ашқанар. Онда балаларды Ноғай тіліне үйретеділер. Әлбетте, оларға айрым ес берілді. Фестивальдің ұйымдастырушысы Асан Найманов бұл ой қайтып келген ақынды сахнадан хабарлады. 7 түрлі аты бар Ноғай шайдың. Yine şu yedi türlüsünde benim anam asadı bu günde Allah'a şükür o zatka bek razıma. On ay tüm manası ben özüm ayelimde maktabı aytpayım an. Ne dese ar bir Ноғай ayelinde de sosun Ноғай şay asılmağa gerek. Tek Ноғай şay asılıp kalmay türlü Ноғай asılarda bulmağa gerektir. Ya ima olsun, ınkal olsun, kaydam, sök olsun, katlama, bağırsak. Ondan başka uz etpok, bizde soktağı var, kayınlayım, şırlama var, botka var. 113 türlü Ноғай ясыларының атлары бар. Тек сол затларды яс адамларға үйретіп арқадан арқаға бармаға біздің бас бошымыз әкелемін. Не десе біздің қызларымыз, балаларымыз кеуге шықса, сөйлеп байға барса, олар яс кеншектер слейкиді алып қатек тұтты, Ноғай шығы қаймақты қатып бар. Сол затларды біз үйде өз қызларымызға да үйретпе керек біз әкелемін. Байрам майданы тынмайды. Ян яқтан балалардың сесілері, қуанышлы аңылар, ойынлар. Россия Федерациясының мәдениетінің сыйлы құлықшысы Юрий Карасов көтеріңкі көңілімен байрамға келген. Ноғай шай деп мен туғаннан берді құры Ноғай шай деп айтамын. Айырымды, онын Рамазан да біраз қосты бізге келіп. Соны балаларымды қалмақ шай десе көтеріп адамдарды түгіруінде бұған адамдарды ауызларын яуып, «Йоқ, Ноғай басқа шай, Ноғай құры Ноғай шай, Ноғай шынтык Ноғайдың шайын ауы» деп сөйлейміз біз. И он дәмі де басқа. Сөйлі пакет нені етеділерді, «Йоқ, бізде ескі кінесімен плиточник, грузинский шай». Бақша шай ма, да? Бақша сол ма етеміз. А так, бюроумда бар, алынғы Ноғай шай, қалынық шай дейді әне де бар. Қалынық шай, қалмық шай деп айтылмайды. Бізде қалынық шай, қалынық деген әне де орыс айтсам мына қатырады. Байрамның ызында фестивальді қатынасқаларға ең игі асларды, шайды асқанларға Россия Ноғайларының Федералық Мүлет Мәдениет Автономиясынан, телерадиокомпаниядан, Ноғай Дауысы газетасынан разылық хатлар, сый грамоталар, Мәметекей журналдың редакциясын ақыр түрлі кәмпетлерге толған көзбөртілер, ярасық шәшкелер берілділер. Сосындай байрамларымыз көп болсын деген ұялар ян яқтан айтылдылар. Фарида Сидахметова, Олег Малхожев, Виктория Карпенко, соң хабарлар. Ноғай шайдың фестивалінен толы репортажды біздің кешкі эфирде қараңыз. Яңларда республикамыздың Ноғай муниципал районын Дагестан Республикасының Ноғай үкіметлік драма театры йоқлады. Олар Ноғай ауылларында болып, «Пістік үйді қалақай», «Эм приключения Белова барашка» деген спектакльдерді көрсеттілер. Бетінде «Пістік үйді қалақай» деген көрсетудің қатынасушылары қараушыларға күнделік яшау көріністерін ашық суреттілейділер. Тенеулерден Арафаминск қаласында 18 ясларына дейінгі ясиявқа арасында еркін күрес бойынша озған саулы россиялық сынасларында қатынасып, республикамыздың 3 спортшысы Россиядың ясиявқа елма командасының санына кірген. Айтпаға олар 92 килограмм ауырлықта бірінші орында алған Али Байрамуков, 65 килограмм ауырлықта үшінші орында алған Ислам Байысов, еңді күшілердің бесілігіне кірген 45 килограмм ауырлықта Имран Хакиров болатылар. Сол турнир ақында телефонма байланысылып, бізбен тренер Билял Матакаев хабарлады. 28 сентябрьде Нарафаминск қаласында еркін күрес бойынша Салой Россиялық турнир озды. 18 ясында ясиясылардың арасында. Бізден республикадан 15 бала барды, онда 6-сы біздің еркін халық залдан болған. Ішлерінде Байысов Ислам 3-орын алды 65 килограммда.
Турнир бек күчлөйдү. Якутск, Якутсктен, Республика Бурятиядан, Москвадан, эм бек көп башка затлардан да, областтардан, крайлардан да, республикалардан да участниктер көп эди. Турнир бек күчлөйдү. Биздин ясымыз Ислам Ару күрөштө 3-чү орун алды. Ondan başka aytkım geledi bizim ente bir balamız için Kaziyev Umar degen yaz 55 kilogramma körüşken ol adına çörtte finala da yengderdi onagaşı победитель первенства Россиида эм победитель первенства Европыда yengip adına çörtte aya çıktı aman da adına çörtte aya da yengilip орунсуз kaldı. Аңлардык Ставрополь қаласында футбол бойынша Сауларасиялық чемпионаты ұзды. Онда республикамыздың Ноғай муниципал районының Икон халқы ауылының Тоқтамыш командасы қатынасып, сыйлы екінші орынды алып қайтты. Турнир ақында толысынша командадың тренері Ренат Найманов пен бір-екі тақиқадан үшін біздің бүгінгі ертеңгі эфирімізді қарама боласыз. Алдыда сізді күн әлі ақында білдірулер сақлайдылар. Амен болсам, бұғынсыз бен тағы да бір имаға аманласамын. Yaxşılıqdan qalınız. Қазан айының 9-шы күнінде Қараша Шекеш Республикасында ямғырлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 20 градус, күндіз ауада 5 градус. Ноғай районында ямғырлы күн. Еркін Шақар поселогында кеше ауада 8 градус, күндіз ауада 10 градусқа дейін ылы.